Сізді асырап алған отбасылардан сіз 6 рет қашып кеттіңіз. Маған ешкімнің көмегі керек емес. 18-ге толғаннан кейін. Әзірше мына адамдарға мүмкіндік бер, ал олар болса сізге мүмкіндік береді. Танысып қойыңдар, Билли Бэтсон үйреніп кетуге көмектес. Оларға бір қарасаң жақсы көрінеді, бірақ оларға сенбе. Бұл жерде нағыз тақтар ойыны болып жатыр. Достым, мен жай әзілдедім. Түрің боздырып кетті ғой. Сен мүгедексің, олар асырап алғанына қуану керек. Қандай супер қабілетің болғанын қалар едің? Бәрі шударман деді. Неге екенін білесің бе? Осындай әңгімеден қашу үшін бе? Өйткені батырлар шалады. Сені асырап алған ата-анаң қорғағанын қалайсың ба не? Достым, кешірім сұраймын. Бол, бол, ұста оны! Былай тұрыңдар. Билли Бэтсон, мен сені таңдадым. Сен жеңімпазсың. Біреу бар ма? Менің атымды айт. Сол кезде менің қабілетім саған дариды. Бірақ сіздің атыңызды білмеймін, мырза. Шазам. Шынымен бе? Ай! Жарайды. Шазам. Бұл мен, Билли. Не болып жатыр? Бетперде мен жамауға таққан батырлар жайлы көп білетін жалғыз досымсың. Иә, әрине. Керемет, иә? Қандай супер қабілеттерің бар? Қабілет дейсің бе, достым? Мына киіммен қалай дәретке баруды білмеймін. Сен өте күштісің. Ұша аласың ба? Бәрі дұрыс па? Неге үндемей қалдың? Негізі бұл әрекетіміз жарамайды. Телефоныңыз қуаттауда, сіздікі де. Есің дұрыс па? Ал сен сонда жауызсың ғой, иә? Шазам! Мырзалар? Саған оқ өтпейді, достым. Маған оқ өтпейді. Біттіңдер. Терезе үшін кешіріңіз. Енді ешкім ұрлыққа түсе қоймас. Сәлем, сұлуым, мен супербатырмын.